Армысыздар, құрметті отандастар, 24-ші қараша 2022 жыл. Мінекей 4 күн өтті. Еліміздің тағдырында маңызды оқиға болды, мынау сайлау дейді. Енді тағы да қайталайын, бұл сайлау емес, бұл арнайы операция. Негізінде қай болса да мемлекетте сайлау ең маңызды іс, маңызды әрекет, себебі сайлауда халқы, қай болса да мемлекеттің халқы өзінің жаңағы не парламенттің жаңағы заң шығаратын ұйымның депутаттарын сайлайды, не болмаса президентті. Мінекей бізде террористік мемлекетте сайлаулардың аты ғана бар, ал негізі бұл арнайы операция. Бұл жерде халық ешқандай конституцияға сүйеніп өзінің мүдделерін қанағаттандыра алмайды, сайлауға ұсынып өзі қатыса алмайды, және де дауыс беріп ешкімді таңдай алмайды. Е, қойылым бәрі. Міне, мен қазір міне жақында жариялағаным бар, мынау елдегі оппозицияда жүрген адамдарды талқылаймын деп. Ол жерде тағы да түсіндіріп қойғым келеді, мінекей мынау әрекет өтті. Е, сәтсіз аяқталды қоғам үшін. Мынау сұм жүйеге, орыс оккупациялық жүйеге сәтті болды. Иә, сөйтіп біз деген мынау оқиғаны қазір зерттеуіміз керек. Анау ұшулардың талқылауы деген түсінік бар. Ұшақ құлағанда сосын комиссия құрылады да, неге ұшақ құлады соны талқылап зерттейді да, болашақта қателік болмас үшін. Жақында естеріңізде болса, 1 қыркүйек күні Тоқаев жариялады сайлау өткіземін деп, 2 қыркүйек күні бірнеше азаматтар, жаңағы Абилов, Рысбек Сәрсенбай, Тайжан, Арман Шораев, Нұржан Әлтаев, басқалар да Тоқжан Қожалы дейді шығып, біз оппозицияның коалициясымыз, біз қазір мінекей бірігіп коалиция жасап, ортақ шешімге келіп, бір мына сым жүйеге соққы береміз деп шықты. Мен оларға сол күні сынға салдым. Бұлар ешқандай оппозиция емес, бұлар клоундар. Бұлар мынау Ақорданың саяси атектері. Піштірілген, бұлар мынау Ақордаға, бұл жүйеге ешқандай зиян келтірмейді деп. Нақты оппозиция болса, бұндай нақты маңызды іске олар 2 ай мінекей жариялады, сол жариялағаннан кейін ғана секендеп шөшендеп жүрмейді. 1 жыл бұрын, 2 жыл бұрын қала болса да алдына дайындалады. Ал негізінде саясаткерлер өздерінің жұмыстарын ешқашанда тоқтатпайды, жүре береді мінекей. Сөйтіп міне оларға сынға салып, мен қазір көрсеткім келеді, қалай саясаткерлер жұмыс жасау керек. Мынау науқан өтті, арнайы операциясы, Тоқаев жариялады жақында. Күстігіні жариялайын деді, келесі жылға парламенттік сайлау өткізу жөнінде. Онда жақсы адамдар келеді, демократтар келеді деп халыққа тағы да лапшанады. Мен қазір соған сәйкес енді мінекей алдын ала біз бәрін қазір зерттеп дайындалуымыз керек, қандай мәселелер бар, қандай мәселелер болды бұрын, анау 30 жыл қалай келе жатыр. Иә, не себепті қоғам бірігіп мына сым жүйеге қарсы шыға алмайды? Кім кінәлі, кім қандай жұмыс атқарып жатыр, кім сатқындық жасап жатыр, кім, мен жақында бір терминді кіргізіп жатырмын біздің қоғамға, пайдалы нақұрыс деген. Иә, ондай политологияда түсінік бар, полезные идиоты деген. Егер интернетті тексеріңіздер түсінесіздер. Иә, мысалы біреу күресіп жатыр, күресіп жатыр, бірақ оның ісі мына сым жүйеге пайдалы. Ондай әрекеттерді полезный идиот дейді. Иә, оларды сатқын демейді, оларды жаңағы не демейді, КГБ-ның адамы, жаңағы биліктің адамы деп. Ал енді бұл жерде басын көбі мына сым жүйемен басқарылады. Иә, бұл қазір мен жұмыс жүргіземін де әшкерелеймін, сараптама беремін. Иә, енді басты мінекей мынау билік тағы да алдап кетпесін деп, біз алдын ала қоғам түсіну керек. Мынау азаматтық қоғам дейді мынау алаң, саяси алаң, азаматтық қоғам дейді. Бұл азаматтық қоғамда кім жұмыс жасап жатыр, қандай мақсатпен, бұлардың кураторлары бар ма, бұлардың шынайы ниеттері қандай. Енді бәрін талқылап қажет жоқ. Мынау қоғамға маңызды деген тұлғалар, қоғамның назарына түскен, олар қоғамның алдында беделі бар адамдар. Қайсыны қоғам және де мына бұқаралық ақпарат құралдары бізге саясаткерлер деп сұнып жатыр? Солай
күнде нетіп пиар жасатып, міне мына саясаткер бей деді, сүй деді, мынау саясаткер таққа отырса қалай болады деп соны тақырып қылып, соны боғын езіп бірнеше ондық жыл жүр басты қатырып. Міне сол адамдардың ішінде Ақыржан Қажыгелдінің ісі, Иманғали Тасмағамбетов, Мұхтар Әблязов, Ғалымжан Жақиянов, я мен жақында айттым ол жөнде, я бұл адам қазір сатқын, я негізінде қоғам Ғалымжан Жақияновты біледі бұрыннан, мынау оппозицияға шықты, қарсы шықты деп, мына жүйеге күресті деп, зардабын шекті мына сұм жөнін деп, я ал енді мен қазір түсініп тұрғаным, қоғам Ғалымжан Жақияновпен қайтадан танысу керек. Бұл жаңа адам, басқа адам. Ол уақытымен дәлелмен аргументпен, фактпен мен дәлелдеп беремін. Мінекей Болат Абилов бар, Жанболат Мамай, мінекей 2009 жылдан бастап жас жігіт, бұл ОСДП-нің президиумының мүшесі. Қанша жыл? 13 жыл. Серікжан Біляш, Атажұрт, Марғұлан Сейсенбай және де басқа да. Мен бірінші бастаған міндет мынау сараптаманы жүргізу, зерттеу, тергеуші сияқты жұмыс жүргізу. Бұл кім екен, бұлардың жаңағы арттарында не тұр, шынайы ниеттері қандай екен, мен бірінші бастаған міндет Серікжан Біляштен және де оны басқаратын ұйымы Атажұрт. Неге Атажұрт? Себебі бұл ең қазір саяси мықты десе болады күш ұйым, ең былай беделін жинап келе жатқан. Осы жерде біз қазір зерттеу жүргізуім керек те, анықтауымыз керек. Бұл мақсатта мен қазір Серікжан әріптестерінен сұхбат алмақшымын және де оның оппоненттерінен. Кеше 23 қараша күні Қыдыралы Оразұлы деген азамат бар, осы Атажұртты өзі құрған, бірінші бастаған құрылтайшысы, сонымен сұхбат жасадым, ол сұхбаты 3 сағатқа созылып кетті. Содан бастағым келеді осы жұмысты, сараптама жүргізу, аналитика дейді. Соның бірінші сериясын деймін, қазір қойып беремін, үшке бөлдім, ыңғайлы болсын деп. Бұдан кейін әрине басқа да бейнелер болады, басқа адамдар. Оның ішінде Серікжан командасының адамдарымен де сұхбаттасамыз, қолдаушыларынан. Бұл жерде адамдар да былай ой туып қалмасын, Ержан қазір жамандайды деп. Жоқ, әрине біз зерттеуіміз керек, мынау азаматтар кім, түпкі мақсаты қандай, бұлардың әрекеттерінің артында не тұр. Бірінші сериясын сізге қазір ұсынамын.